Бүгін сіздермен кекс жасайтын боламыз. Кексіміз осы видеодағыдай жұмсақ, өте дәмді шығады. Каналға тіркеліп, қоңырауша басуды ұмытпаңыз. 2 жұмыртқаны жарып, үстіне 1 кесе қант қосамыз. Миксермен аппақ болғанша жақсылап осылайынан араластырамыз. Араласып болғаннан кейін үстіне 1 кесе сүтімізді, 1 кесе сұйық майымызды қосамыз. Тағы да жақсылап араластырып отырамыз. Және ұнымызға қосқыш қосамыз. 1 қасық жетеді. Осылайынан ұнды сеуіп отырамыз. Жақсылап араластырып, осы видеодағыдай болу керек. Сосын кексіміздің формаларына осылай аз-аздан құйып шығамыз. Өйткені біз арасына начинка қосамыз. Өте толтырып қойсаңыздар, кекстарыңыз көтеріліп, сол кезде тасып кетуі мүмкін. Мен бірінші осылай жартылай құйып шықтым. Сосын арасына өзіңіздің қалаған начинканы қосасыз. Мен абрикостың вареньесін қостым. Сосын кәдімгі сгущенка қостым, бірақ ол сұйық болғандықтан көп қоспадым. Енді үстіне тағы да біраз құйып шығамыз, кекстің арасында начинка болу үшін. Осылай қызып тұрған духовкаға 180-200 градусқа қоямыз. Кексіміз 20-25 минутта пісады. Кексіміз өте әдемі, биік, жұмсақ болып шықты. Ас болсын.